Армысыздар, ТДК 42 телеарнасында жаңалықтар қызметі. Студияда Айдана Мауленқызы, алдымен аңдатпа. Семейде апатты жағдайда тұрған жылыту электроорталығын модернизациялайды. Бұл туралы Олжас Бектеновтың Абай облысына барған іссапарында белгілі болды. Басқасан облысында иесіз жатқан газ құбырлары мемлекет меншілігіне қайтарылды. Прокуратура оқиға Қаратөбе ауданында болғанын хабарлады. Атырауда Сарыөзек арнасынан бір күнде 80 келі өлі шабақ жиналды. Тасқын кезінде Жайық өзені өз арнасынан асқан болатын. Семейде апатты жағдайда тұрған жылыту электр орталығын модернизациялайды. Бұл туралы Олжас Бектеновтың Абай облысына барған іссапарында белгілі болды. Премьер-министр жөндеу жұмыстарымен танысып, энергетика саласын дамытуда тапсырмалар жүктеді. Семей сапары жайлы толығырақ келесі сюжетте. Қыстың ғамын жаз ойла. Жылыту маусымында апат болмас үшін жазда жылыту орталықтарын уақытылы жөндеу қажет. Сол себепті ел аумағында жылу электростанцияларын жіті тексеруде. Кейбір нысанда жөндеу қарқынды болса, енді бірі жаңа жылыту орталықтарын салып жатыр. Үкімет басшысы Семейдегі жылыту орталығының жұмысымен танысты. Мұнда стратегиялық нысан 90 жыл бұрын салынған. Қазіргі таңда ол қызыл аймаққа еніпті. Өңірде жылу желілерінің тозуы 64,12% құрайды. Қазіргі таңда 37,19 шақырым желімен 17 жылу көздері салынып жөнделуде. Энергетикалық инфрақұрылымның модернизациясы үшін 10,9 миллиард теңге қаражат бөлінді. Биыл жылыту маусымына дайындық барысында жылу желілері мен жылыту орталықтарында модернизациялау жұмыстарын жүргіземіз. Бұл үшін қазынадан 12 миллиард теңге қаржы бөлінді. Қыруар қаржы, яғни 9 миллиард теңгесі республикалық бюджетке тиесілі. Қазандықтарды облыс пен қала бюджеті берген ақшаға жөндейміз. Бұл 1 миллиард 640 миллион теңгені құрайды. Сондай-ақ жөндеу жұмыстарына кәсіпорынның 600 миллион теңге болатын қаражаты да жұмсалады. Семейде жылу электр орталығы жылыту маусымы Семейге сапарлап барған Бектенов жылыту орталығынан өзге резеңкелі өнімдерді қайта өңдейтін зауыттың жұмысымен танысты. Мұнда автомобильдерді пайдалану кезінде пайда болған қалдықтарды қайта өңдеу кешенін салу жоспарлануда. Біз жылына 11600 тонна дөңгелекті қайта өңдейтін зауыт салдық. Бұл цехта резеңке сұйық отын және қатты гранула ретінде өңделеді. Жылына бұл жерде 2000 тонна шина кәдеге жаратылады. Шикізаттың барлығы өз қажеттіліктерімізге жөнелтіледі. Үкімет басшысы бүгінде ел аумағында 10 компания қалдықтарды жинау мен қайта өңдеудің өзіндік жүйесін қолданатынын атап өтті. Олардың басым көпшілігі дөңгелектерді импорттайтын және қайта өңдейтін кәсіпорындар. Ажар Хамитова, Нұрлан Шамгонов, ТДК 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысында иесіз жатқан газ құбырлары мемлекет меншілігіне қайтарылды. Бұл туралы облыстық прокуратура хабарлады. Оқиға Қаратөбе ауданында болған. Аудандық прокуратурасы жүргізген талдау нәтижесінде ауылдық елді мекендерді табиғи газбен қамтамасыз ететін 132 километр газ тасымалдау желілерінің иесіз екені анықталыпты. Қараусыз қалған газ құбыры тұрғындар мен қоршаған ортаға қауіп төндіреді. Прокурорлар газ құбырын сот арқылы мемлекет меншігіне қайтарды. Осылайша мемлекет меншігіне аударылған құбыр алу алдағы уақытта көгілдір отынды қауіпсіз қамтамасыз ету және газ құбырлары мен басқа да газ тарату желілерінің зақымдануын болдырмау бойынша тиісті шараларды жүзеге асыруға мүмкіндік береді. Оралда 3-ші топтың мүгедегі Аязбай Қуатов саяжайдағы баспанасы суға кетіп үй ала алмай жүр. Жалғыз баспананың иесі мүлікті бағалау компаниясының жұмысына көңілі толмайды. Ол мүлікті бағалаушылар әуелі үй сүріледі деп ауызша айтыпты. Кейін екінші мәрте келгенде баспананың жөндеуге жатады деп шешім қабылдапты. Баспанасынан айырылған отбасының жанайқайын арна тілшілері тыңдап қайтты. Толығырақ келесі сюжетте. 2019 жылдан бастап Аязбай Қуатовтың жанұясы 3-ші саяжайдағы баспанасын паналап келген. Ауылдан қалаға қоныс аударған отбасы бар тапқан таянғанына саяжай аумағынан үй салды. Көктемге дейін аталмыш мекенді 7 адам паналап отырды. Су тасқыны бүтіндей отбасын әуре сарсанға салды. 3-ші топтың мүгедегі мемлекеттің қолдауын сезініп қыс түспей жатып, жаңа баспанаға көшемін деп үміттеніп келген. Баланы алып кетті ғой, шығарып салуға жаңаға. Мінгізіп жібер, біз көлігіміз жолда тұр, көліктері. Сосын балаға жаңа алдап сулап, бұған болып тұр ғой, оны маған айтпайды. Мен ана қайттан бір сұрадым ғой, мынау не болып жатыр, бізге әлі хабар жоқ, бір айдан асып кетті уже десем, жоқ, сіздікі ремонтқа кетіп тұр деп сөйтеді. Мен айтам, қалай ремонтқа?
ремонтқа кететін үй емес, менікі деген. Оралда көктемгі су тасқынан зардап шеккен баспананың жай-күйін тексеріп бағалайтын 8 мекеме бар. Тұрғын үй-коммуналдық шаруашылығы бөлімінің мамандары Аязбай Қуатовтың баспанасы жөндеуге жатады деген қорытынды шыққан айтады. Біздер тек техсаключение компания Акбилген құжаттармен жұмыс істейміз. Ремонт па, ремонт, снос па, снос болды. Сол құжаттарды біз тек акиматқа жібереміз. Біз жұмыс техсаключение компаниялардан құжаттарды алу, техсаключениелерді соларда тиісті әкімшілікке жіберу. Адрес Восход 237, Қазақстанда қалған әкімшілік біздің тараптан ремонтқа кіріп тұр. Саяжайдағы үйі суға кеткен Аязбай Қуатов бағалау комиссиясының шешімімен келіспейді. Ол облыс әкімінің атына арыз жазыпты. Егер тұрғындар мүлікті бағалау комиссияларының қорытындысымен атқарушы органның шешімімен келіспесе, сотқа шағымдана алады. Бұл үшін тәуелсіз бағалау комиссиясының шешімі қажет. Ажар Хамитов, Болат Жағыппар, Александр Грабарев, ДДК 42. Атырауда тасқыннан келген зардапты жою жұмыстары қарқынды жүргізілуде. Бүгінгі күні Құлсары қаласында 100 үйдің іргетасы құйылып, қабырғасы қаланған. Тасқыннан үй зардап шеккен тұрғындарға арналған баспана құрылысы қарқынды жүргізілуде. Құлсарда салынып жатырған 100 үйді салу үшін мердігер мекеме сан артқан. Оның жұмыстарына 3 миллиард теңгеден астам қаражат бөлінген. Бұл үйлерді 42-ке дейін тапсырамыз дейді жауаптылар. 80 үйдің қазіргі таңда құрылысын қаржыландырып отқан Қазақстан халқы қоры қалған 20 үйдің құрылысына мынау облыстық жергілікті бюджеттен қаражат бөлініп, осы толыққанды 100 үйдің құрылыс жұмыстары Қазақстанда бірдей жүріп жатыр. Жалпы мердігер мекемелердің қажетті материалдары толыққанды жеткілікті, керекті материалдарды біздер басқа өңірлерден тасып жатқан жоқпыз. Өзіміздің осы облысымыздың аумағынан тасымалдап жеткізіп жатырмыз. Жалпы аумағы 100 шаршы метрлік үйлердің 77-сінің іргетасы құйылған, 68-сінің қабырғасы қаланды, 12-сінің төбе жабынсыз жабылуда. Құрылысқа жергілікті 8 мердігер мекеме және 209 жұмысшы жұмылдырылған. Нақты жүруі жаңағы несі көлемін тексеру, ауытқымау деген сияқты на жобадан солар тексерудеміз. Бәрде өзінің орнымен ретімен келатыр. Бетонның сапасы өте орнында, оның бәрі тексерілуде. Келіп атқан материалдарды тексеріліп, барынша қадағалаудамыз. Сонымен қатар осы ықшам ауданнан 2000 орындық мектеп салу жоспарлануда. Балабақша құрылысында жобасы жасақталуда. Нұрисан Құмар, Айбек Қуандығұлы, ТДК 42, Атыраудан. Маңғыстау облысы Атамекен ауылында бүтін бір көшедегі 60-қа жуық үйдің тұрғындары көршісіне шағым айтады. Себебі ол өзінің тұрғылықты жерін қаңғыбас иттерді қамап ұстайтын орынға айдалдырған. Сасық еспен 60-тан аса иттің ұлыған даусы азаматтардың мазасын әбден алған. Бұл мәселе 2022 жылдан бері жалғасып келеді екен. Қаңғыбас иттерге қамқоршылық көрсетіп жүргендер бастапқыда 7-8 жануарды осы жерге әкеліп баға бастапты. Кейін уақыт өте келе төрт аяқтылардың саны көбейген. Қазір шамамен 50-ден астам ит бар дейді шағым айтушылар. Күні-түні осыншама ит бірнеше сағаттап жан-жақтан үргенде үрейіміз қашып түн ұйқымыз төрт бөлінеді дейді ауыл жұрты. Олар бір сөзбен айтқанда өміріміз ит өмірге айналды деп отыр. Ел халықтың ортасында 60 ит бағат деген ол масқара ғой. Мынандай ит сақтау деген болмайды ғой. 60 ит бар осының ішінде. Біреу үрсе, жан жақтан бәрі үреді. Иә. Мына жаққа түнде өтейік десек, өте алмаймыз. Түнде деген жоқ, нән ит тағы жатыр. Үлкен ақ ит жатыр. Иттер шулап түнімен жатқызбайды. Күндіз түнде бірдей үреді шулап. Иісі де жаман сосын отырғызбайды. Қазекенің өзіне айтсаң, ол өзімен ұрсысуға бар. Тыңдамайды ешкімді. Мен бұл жерден кетпеймін дейді. Түнде сағат 4-тің мезгілінде барып құтырып кетеді. Құтырады деген жаман ұл ит. Бұл иттердің иесі кейде сүйек саяқтарды есік алдына, көшенің бойына қалдырып кетеді екен. Нәтижесінде ауылдағы бұралқы иттің бәрі осы маңайға жиналып тұрғындардың әрі бері өтуі қиындайтын көрінеді. Олар басқа-басқа балаларымызға зиян келе ме деп алаңдайды. Ал 60 жануарды ауласына сыйғызып отырған азамат ісім заңды әрқайсысының арнайы құжаты бар дегенді алға тартты. Оның сөзінше ауылдан алшақ жерде қаңғыбас иттерді қамайтын орын бар, бірақ қоршауы салынбаған, сондықтан қамқорлық көрсетуді жалғастыра беремін дейді өзі. Көршілердің өздері иттерге маза бермейді. Біздер осындай тұрғындардың далаға тастаған иттеріне қамқор болып жүрміз. Жер орнымыз бар. Көпшіліктен сол жер орынды қоршауға көмек сұраймыз. Бізге ешкім қаржы бөлмейді. Біз тек қайырымды жандардың көмегімен иттерді қорғап жүрміз.
Ауыл әкіміне жолықтық. Тұрғындарда бізбен бірге бар, бар шағымда ауызша, жазбаша жеткізді. Ал елді мекен басшысы осы мәселе қатысты арнайы комиссия құрып, көшілер арасындағы дауды шешіп береміз деп уәде етті. Жалпы иттерді көшіріп жіберуге заңның осалдылығы қол байлауы болып тұр дейді ауыл әкімі Ерлан Қайранов. Қазір енді қолданыстағы заңнамаға байланысты, үй жануарларын асырап бағу, мал басына байланысты, арнайы шектеудің болмауына байланысты. Біз ол азаматтарға нақты бір шара қолдан алмай жатырмыз. Енді осы соңғы түскен шағымға байланысты, біз жергілікті әкімшілік арнай жұмыс тобын құрып, арнай мамандарды шақыртып, осы мәселе бойынша түбегейлі айналысатын боламыз. Жалпы көшіріледі, біздің енді мақсат енді бұл жерде тұрғындардың шағымы, арызы, жалпы көтеріп отқан мәселесі аяқсыз, жалпы несіз қалмайды деп ойлаймын нәтижесі. Тұрғындар мәселені осылай қалдырып қоймай, соңына дейін барамыз деп бекініп отыр. Екі жыл шыдаған көпшілік енді шыдамымыз таусылды дейді. Руслан Мұхан, Мұқағали Нұрдәулет, ТДК 42, Маңғыстау облысы. Жөнделмеген жол жылдағы мәселе. Ойқы-шойқы жолдардың жырын жолаушылар жақсы біледі. Шағымға жауап ретінде қандай шару атқарылып жатыр? Сюжеттен білейік. Қаж сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Батыс Қазақстан облысы филиалы облысымыздың маңызы бар автомобиль жолдарын күтіп ұстаумен айналысады. Қазіргі таңда олар үш бағыт бойынша тас жолдардың ойық шұңқырларын жөндеу жұмыстарын жүргізуде. Жұмыс Атырау, Орал және Самара Шымкент жолдарында қарқын алды. Қазіргі таңда біз Самара Шымкент автожолында 383 шақырымда номер 39 жол пайдалану учаскесінің ойық шұңқырлар бітеу жұмыстарын қадағалаудамыз. Осы күнге дейін Самара-Шымкент автожолында 11000 шаршы метр ойық шұңқырларды бітеу жұмыстары жүргізілді. Одан әрі қарай да жалғастырудамыз. Жалпы облыс бойынша, жалпы айтқанда 26000 шаршы метр ойық шұңқырларды бітеу жұмыстары жүргізілді. Одан әрі қарай жалғасуда. Осы күнде үш бригада облысымызда ойық шұңқырларды бітеу жұмыстарымен айналысып жатыр. Ол Самара-Шымкент жолында және де Атырау-Орал жолдарында ойық шұңқырлар бітеп жатырмыз. Жөндеу жұмыстары бойынша Атырау-Орал жолының 492, 427 километр және 327, 189 километр аралығын жаңғырту басталған. Ал Самара-Шымкент бағытындағы 330-526 километр аралық жолдар жөндеуді керек етеді. Қазір бізде нөмір 39 жол пайдалану бөлімінде бір погрузчик, екі МТЗ, каток және екі КАМАЗ техникалары жұмылдырылған. Бұл Самара-Шымкент тас жолының 383 және 408 шақырым аралығын тамыз айының екінші жартысына дейін бітіреміз деп жоспарлануда. Үш бригада жұмылдырылған жұмыс нәтижесінде облыста 26000 шаршы метр жолға жөндеу жасалған. Ахмет Ғалам, Марлен Искалиев, Марсель Шайхиев, ТДК 42 телеарнасы. Атырауда Сарыөзек арнасынан бір күнде 80 келі өлі шабақ жиналды. Тасқын кезінде жайық өзені өз арнасынан асқан болатын. Содан өзен деңгейі түскеннен кейін жайылмаға шашылған уылдырық шабаққа айналып тоғандарда қалып қойған. Бүгінде балық қорғау қызметкерлері, жергілікті атқарушы органдардың балық шаруашылығы субъектілерінің өкілдері еріктілермен бірлесіп балық шабақтарын құтқару жұмыстарын жүргізіп жатыр. Қара балықтың түрлерінің өлескелері табылды. Оның ішінде сазан балығы, көксерке балығы, қара көз балықтары, жайын балықтары үшін шықты. Барлық салмағы 80 кило қара балық тұқымды балықтарының шабақтары. Оралда жалпыға бірдей декларациялаудың үшінші кезеңі бойынша азаматтардың 37% салық төлемін жасап үлгерген. Мемлекеттік кірістер басқармасының мамандары 15 қыркүйекке дейін кешіктірмей салық төлемі жасалу керек екенін ескертеді. Жалпыға бірдей декларация кімдерге міндеттеледі? Төлемдерді уақытылы орындамаудың салдары қандай? Келесі сюжетте толығырақ. Елімізде 2021 жылдан бастап жалпыға бірдей декларациялау кезең-кезеңмен жүргізіліп келеді. Бірінші кезеңде мемлекеттік қызметшілер оларға теңестірілген тұлғалар мен олардың жұбайлары тапсырса, өткен жылы квазимемлекеттік сектор қызметкерлеріне міндеттелді. Ал биылдан бастап үшінші кезең активтер мен міндеттемелер туралы декларация енгізілген. Орал қаласы бойынша мемлекеттік кірістер басқармасы келтірген ақпаратқа сәйкес 2024 жылдың бірінші жартыжылдығында салық төлеушілердің 37%-нан төлем қабылданған, жалпы 250 салық есептілігін 42000-ға жуық тұлға төлеуі тиіс. Бұл кезеңде заңды тұлғалардың басшылары мен құрылтайшылары, жеке кәсіпкерлер сондай-ақ олардың жұбайлары тапсыруы тиіс. Жалпы бұл декларацияда шетелдегі дүние мүліктерін, шетелдік банктегі
3,5 миллион ақшаны құрайтын ақшаны, қолма-қол 10 мың айлық есептік көрсеткішті құрайтын ақшаларды, бағалы қағаздарды, активтерді және тағы басқаларды көрсету міндеттелген. Жалпыға бірде декларациялаудың негізгі міндеті әділ салық салуды қамтамасыз ету, сыбайлас жемқорлық пен көлеңкелі экономика деңгейін төмендету дейді мамандар. Бұл орайда активтер мен міндеттемелерден бөлек кірістер мен мүліктік декларацияда талап етіледі. Бүгінде 270 салық есептілігін 56 мыңнан астам адам тапсырды, яғни 73%. Салық есептілігін тапсырудың мерзімі 15 қыркүйекке дейін. Салық есептілігін салық төлеушінің кабинет арқылы, е-салық азамат мобильді қосымшасы арқылы, электронды веб портал арқылы, Каспи банк, банк Центр кредит мобильді қосымшалары арқылы тапсыруға болады. Салық есептілігін уақытылы орындамау әкімшілік жауапкершілікке алып келеді. Егер декларацияны бірінші рет ұсынбаса, ескерту жасалады. Бір жыл ішінде қайталап бұзу 15 айлық есепті көрсеткіш мөлшерінде. Сондай-ақ толыққанды және анық емес мәліметтер үшін 3, салық салу объектісін жасырғаны үшін 200 айлық есепті көрсеткіш мөлшерінде айыппұл көзделген. Айым Сүлейменова, Алик Писаренко, Марсель Шахиев, ТДК 42 телеарнасы. Оралда 26 шілдеде «Газель» маркалы көлік отқа оранды. Оқиға Молдашев көшесі 39-шы үйдің маңында болды. Көліктің ішінде құрылыс материалдары, автотүтікшелер мен дәрдермек бар анықталыпты. Тілсіз жауды ауыздықтауға 2 бірлік техника мен 6 адам жұмылдырылған. Абырой болғанда қаза тапқандар мен жараланғандар жоқ. Қызыл жалын кешкі сағат 8-ден 27 минут кеткенде толықтай сөндірілген. 2024 жылдың өткен кезеңінде облыс аумағында автокөлікте 76 өрт оқиғасы орын алды. Автокөлікте өрттердің негізгі себебі электр сымдары мен электр жабдықтарын қысқа тұйықталуы. Сондай-ақ көлік құралдарын иелерінің қарапайым қауіпсіздік ережелерін сақтамауы. Осыған байланысты барлық жүргізушілерді автокөліктегі қауіпсіздік шараларын мүлтіксіз сақтауды сұраймыз. Жедел іздестіру шараларын жүргізу барысында Арыс аудандық полиция бөлімінің қызметкерлері 9 жыл бойы халықаралық іздеуде жүрген жергілікті тұрғынды анықтады. 35 жастағы іздеуде жүрген қылмыскерді полиция қызметкерлері Сайрам аудандағы жалдамалы пәтерлердің бірінде ұстады. Күдіктінің 2015 жылы атыс қаруын қолданып ауыр қылмыс жасаған үшін іздестірілгені белгілі болды. Оралдық 6 жастағы Алдияр Бақытжан көптің көмегіне мұқтаж. Одан 2020 жылы жедел лимфобластикалық лейкоз диагноз анықталған. Бір жыл көлемінде жоғары дозалы химия, сәулелік терапия қабылдап, 2 мәрте сүйек кемігін трансплантациялы отасы жасалған. Екеуінде де атанасы донор болыпты. Бүгінде Алдияр өмір үшін әлі де күресіп жатыр. Биыл Астанадағы ана мен бала орталығында тексерістен өткен. Обыр дерті қайта ушығуы мүмкін деген болжам жасалып отыр. Алдиярдың атанасы бауыр еті баласының аяққа тұруы үшін шетел асып Түркия елінің ауруханасына жеткізді. Медициналық қызметтер ақылы болғандықтан көлемді қаражат қажет. Алдияр Бақытжанның отбасы қайырымды жандардан көмек сұрайды. Егер жәрдемдесуге ниет білдірген тұлғалар болса, экранда көрсетілген есепшот нөмірлеріне жылу аударуға болады. Алдиярды Турция еліне диагностикадан өткізуге алып келген болатынбыз. Бұл жақтың профессорлары барлық диагностикадан өткізді. Анализдерін нашар шығуына байланысты Алдиярдың бауырынан шұғыл түрде биопсия алыну қажет екенін айтты. Яғни қазіргі кезде ұлымның үстінен сып шығып кетті бөртпелер. Осында профессорлар бауырдың РТПХ-сын қойып отыр. Және биопсия алыну үшін бізге қаражат жеткіліксіз. Биопсияның қорытындысы бойынша ем алу қажет біз. Біз көп балалы отбасымыз. Біз сіздердің көмектеріңізге мұқтажбыз. Алдиярдың осы аурудан толықтай жазылып емделуіне өз үлестеріңізді қосыңыздаршы бізге. Сіздердің көмектеріңіз бізге ауадай қажет. Қазақстан Халқы Ассамблеясы жанындағы Қазақстан әлеуметтік даму институты орталық мемлекеттік және жергілікті атқарушы органдардың қоғаммен байланыс жұмысын ұйымдастыру сапасы мен тиімділігіне зерттеу жүргізді. Зерттеуге үкіметтік емес ұйым өкілдері, журналистер, блогерлер және қоғам белсенділері қатысты. Жиында орталық және жергілікті атқарушы органдардың бұқаралық ақпарат құралдарымен байланысы талқыланды. Цель данного мероприятия – іс-шараның мақсаты орталық мемлекеттік және жергілікті атқарушы органдардың қоғаммен байланыс тиімділігімен ұйымдастыру сапасын бағалау. Зерттеу барысында біз фокус-топты ұйымдастырдық, яғни үкіметтік емес ұйым өкілдері, журналистер, блогерлер және қоғамдық бірлестіктер сияқты сарапшылар қатысатын топтық сұхбаттар.
Алматы облысында 42-те Астанада өтетін 5-ші дүниежілік көшпенділер ойындарының жарыстарына қатысатын Жамбатудан ұлттық құраманың оқу-жаттығу жиыны өтіп жатыр. Әлемдік додаға 100-ден астам мемлекеттен 4000-ға жуық спортшы қатысады. Ат спорты, ұлттық күрес түрлері, садақ ату, жамбы ату, дәстүрлі интеллектуалды ойындар, саятшылық өнер, арқан тарту сынды ойынның 20 түрінен жарыс және ұлттық өнердің 10 түрінен арнайы көрсетілім сайысы өтеді. Еске салсақ, төрткіл дүние көз тіккен жарыс 8-14 қыркүйек аралығында елордада жалауын көтермек. Енді дайындығымыз қазіргі таңда 70-80%-ға дайын деп ойлаймыз, бірақ әлі жасайтын жұмыстарымыз бар. Техникалық, тактикалық түрдегі әлі жұмыстарымыз бар. Енді аттармен арнайы дайындалып жатыр. Қазіргі енді аттар да уже дайын болып қалды. Енді біраз осы аттармен дайын болып, содан кейін келесі этапта уже бұдан ары мықтылық дайындаламыз әді. Оралда гастрогепа орталығында ашық есік күн өтті. Бауырына шағымданған тұрғындар дәрігерлердің қабылдауында болды. Ашық есік күніне келген оралдықтардың қарасы қалың. Ақхалатты жандар осылайша қауіпті әрі әлі күнге дейін емі жоқ гепатит пен бауырдың метаболды майлылық дертін анықтауға болатынын айтады. Ашық есік жайлы толығырақ келесі сюжетте. Дені саудың жаны сау. Осы тәмсілді ұстанған жандар гастрогепа орталықтан табылды. Орталықта бауырды тексертіп, дәрігерлерден кеңес алуға болады. Вирусты гепатит ауруы бүгінгі күні үдеп тұрған аурулардың бірі, сондықтан да солардың алдын ала қолдану, алдын ала профилактикалық емдеу шаралары. Бүгінгі күні сол науқастарға байланысты, сол ауруға байланысты бүгін облыстық аурухана осындай шара қолданып, науқастарды қарап, оларға емдік шара алдын ала жаңағы емдеуді қолданып жатырмыз. Дәрігерлер адамдар қозғалысты азайтқалы бері бауырда метаболды майлық дерті көптеп кездесетін айтады. Ауру адам ағзасының толыққанды жұмыс істеуіне кедергі келтіреді. Сырқатты фиброскан аппаратымен тексереді. Гастрогепа орталық таңғы 9-дан 18:00-ге дейін жұмыс істейді. Орталық облыстық көппейінді аурухананың 2-ші корпусында орналасқан. Ажар Хамитова, Айбулат Жағыппар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Балық аулауды сүйетін жандар үшін жағымды жаңалығымыз бар. Орал қаласында жеке меншік тоған жұмыс істейді. Мұнда балықтың төр түрін ұстап, табиғат аясында отбасыңызбен, әріптестеріңізбен уақыт өткізе аласыз. Тоған жұмысы жайлы толығырақ келесі сюжетте. Орал қаласына қарасты Рыбцех ауылының маңында жекеменшік тоған бар. Мұнда балық аулауды жаны сүйетін жандарды кездестіресің. Табиғат аясында демалып, балық аулап ептілігін шыңдаған адам көп. Тоған 18 гектар жерді алып жатыр. Балық аулайтын орын осыдан 6 жыл бұрын жұмысын бастады. Демалыс орында азаматтарға бар жағдай жасалған. Предоставляются места с беседками. Бізге балық аулауға келетін жандар көп. Бірі ұстаған балығын суретке түсіріп жіберіп қойса, енді бірі оны асып жейді. Тіпті алыс жақын жерден келетіндер көп. Кәсіби балықшылар да балық аулайды. Тоғанға жанұямен келіп, достарымен келіп тынығатын жандар үшін арнайы орындар жабдықталған. Тоғанда ағамур, көксерке, тұқы және жайын бар. Балықтарды шабақ кезінен өзіміз өсіріп күтіп баптаймыз. Балық аулау науқаны 31-ші қазанға дейін жалғаспақ. Тоған таңғы 8-ден кешкі 8-ге дейін үзіліссіз демалыссыз жұмыс істейді. Толық ақпаратты экранда көрсетілген телефон нөмірі арқылы біле аласыздар. Қадірменді телекөрермен, ертең, яғни 30-шы шілде сағат 19:30-да айтарым бар бағдарламасы тікелей эфирде өтеді. Әріптесім Айнұр Құрмашева студиядағы қонақтармен бірге ана мен бала денсаулығы жайында сөз қозғайтын болады. Мендегі бар ақпар осы, осы және өзге де жаңалықтарды ТДК 42 телеарнасының ресми сайтынан немесе әлеуметтік желілердегі парақшалардан біле аласыздар. Эфирде амандықта жүздескенше. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан.